Павлодар облысында жоғалып кеткен 35 адамның 20-сы еріктілердің көмегімен табылған. Бүгінгі таңда олар полиция қызметкерлерінің ең жақын көмекшісіне айналып отыр. Жалпы облыс бойынша 4 ынталы топ құрылып жұмыс істеп жатыр. Олардың құрамына кіретін 200-ден аса адам іссіз жоғалып кеткендерді іздеуге атсалысады. Сонымен қатар жасанды есірткі заттарын таратушылардың жолын кеседі. Қоғамда еріктілер қозғалысының маңызы күннен күнге артып келеді. Осы орайда Павлодардың полиция департаменті белсенді топ мүшелеріне арнайы киімдер табыс етті. Ерекше көзге түскен еріктілерге полицияның қоғамдық көмекшісі мәртебесі беріледі. Обращений очень-очень много. Бізге хабарламалар жиі келіп түседі. Сондықтан мәлімет жинаумен айналыспаймыз. Соңғы жарты жылда біздің топпен 15 адам табылды. Көп адамдар әлеуметтік желілердегі бағдарды көрген соң қайта оралып жатады. В данный момент у нас... Бүгінгі таңда хабарсыз кеткен 10 адамды іздестіріп жатырмыз. Қазақстан бойынша мына тұрған Екібастұз қаласы бойынша бірнеше жылдан бері табылмағандар бар. Биыл жасөспірімдердің үйден кетіп қалған жағдайы көп тіркелді. Қуанышымызға орай бәрі аман есен табылды.